Сондай-ақ Елорданың 25 жылдығына орай ерекше шара ұйымдастырылды. Отасқанына кемі 25 жыл толған отбасылар жастармен жүздесіп ақыл-кеңесін айтты. Шаңырақ көтеруге ниетті жұптар өздерін алаңдататын сауалдарын қойды. Жанболат Жолдасбай мен Рыскүл Төремұратова бір шаңырақ астында ширек ғасыр өмір сүріп келеді. Бірі жүргізуші, бірі аспаз. Төрт бала тәрбиелеп отыр. Қиын шақтарда мойымай, алға ұмтылуға балаларымыздың болашағына алаңдаушылық себеп болды дейді ерлі зайыпты. Ұрпақ отбасы беріктігін нығайтушы. Отбасын құрғаннан кейін мақсат ұрпақ қалдыру керек артта. Және сол ұрпақ тәрбиелеп жеткізу ол осы ата-ананың парызы. Бас қосқасын ол үлкен жауапкершілік ұрпақ жеткізу ары қарай. Ол ұрпақты да адамгершілігін жақсы болуы бәрін тәрбиелеу керек. Сол екеуміздің осы тіл табысуымыздың арқасы деп ойлаймын. Бір біріміздің сүйіспеншілігіміздің арқасы деп ойлаймын. Сол осындай дәрежеге жеткеніміз. Жас отбасыларға бақыт беретін шара бұған дейін де бірнеше рет ұйымдастырылды. Басты ұйымдастырушы бақытты отбасы орталығы. Приурочено к 25-летию. Бүгінгі шараны Астананың 25 жылдығына орай өткіздік. Жастар, жас отбасылар отбасы құндылығын білсе дейміз. Қиындықтарға, сынақтарға берілмей, мәселелерін ақылмен бірлесе шешсе дейміз. Бұған отасқанына бірнеше жыл болған аға-апаларымыздың көмегі көп болары сөзсіз. Алдағы уақытта да бұл бағытта жұмыс істейміз. Себебі жас отбасылардың қиындықтарға төтеп бере алмауы неге келетіні бәрімізге белгілі. Шараға 25 жылдан аса уақыт бірге ғұмыр кешіп келе жатқан 4 отбасы қатысты. Оларға түрлі сыйлықтар табысталды. Нұрбол Жауынбаев, Бақытжан Едігеев, Ақтөбе телеарнасы.